Жағдаяттық тапсырма терапия бөлімшесінде жедел бронхит диагнозымен жатқан 36 жасар пациентке дәрігер 1.0 цефтриаксон дәріні 0.5 новокаин ерітіндісін ерітіп бұлшық етке енгізуді тағайындады. Пациент бұрын антибиотик алмағанын айтты. Бірінші тапсырма ол пациентпен сенімді қарым-қатынас орнатып, антибиотикке сынама жүргізуге науқасты дайындаңыз. Екіншісі, тері іші инъекциясын орнауға керекті құрал-жабдықтарды дайындаңыз. Үшінші, манипуляцияны әрекет алгоритмі бойынша стандартқа сәйкес орындаңыз. Терішіне инъекцияны орындау техникасы, оның мақсаты диагностикалық, қолдану көрсетілімдері, диагностикалық туберкулезге манту перки сынамасы, бруцеллезге антибиотиктерге аллергиялық реакцияны анықтау үшін, қарсы көрсетілімдері инъекция жасайтын жердегі тері асты майклеткаларының ісінуі және инъекция жасайтын жердегі тері аурулары, асқынулары, инфильтрат. Сәлеметсіз бе, аты жөніңізді айтып өтсеңіз? Сәлеметсіз бе, Ботаева Айгерім. Мен емшара бөлмесінің медбикесі Марғұбаева Жұлдыз. Сізге дәрігер цитрацион ерітіндісін тағайындады. Мен ең алдымен сынама жүргіземін, сіз оған келісіміңізді бересіз бе? Дайындаймын, ең алдымен дәрігердің тағайындау парағын. Дәрігердің тағайындау парағына сәйкес дәрілік заттарды және де оны ерітуге арналған 5 мл-лік шприцті және де тері ішінде сынама жүргізу үшін 1 мл-лік салыстандырылған шприцті және де ұзындығы 15 мм-лік инені дайындап аламыз. Одан кейін салыстандырылған қолғапты, масканы, мақта шариктерін, тері антисептигін және салыстандырылған ыстығы пинцетті және де спиртті сүрткіні, 70% этил спиртін, салыстандырылған латокты, қауіпсіз жинауға және жоюға арналған контейнер. 111-ші бұйрыққа сәйкес қолымды гигиеналық деңгейде өңдеймін. Ең бірінші ағымды суды ағызып аламын және қолымды сулап аламын. Одан кейін 3-5 мл-лік сабынды алақаныма құйып аламын. Және де іс-әрекет алгоритміне келетін болсақ, алақанды алақанмен 5 рет 10 секунд аралығында жуамын. Сол қолдың сыртқы бетін оң қолдың саусақтарының арасына кіргізе отырып жуамын. Және де керісінше. Және саусақтарды біріктіріп 5 рет жуамын. Одан кейін қолымды құлып тәріздес қабыстырып 5 рет жуамын. Және де сол қолдың бас бармағын оң қолмен айналдыра жуамын. Және де білекті жуамын. Және де керісінше. Және де сол қолдың алақанын, оң қолдың саусақтарын біріктіріп, сол қолдың алақанын жуамын. Және де керісінше. Қолымды шайқаймын. Бір реттік салфеткамен суды тоқтатамын. Қолымды бір реттік қағаз сүлгімен кептіремін. Және де оны тастаймын. Екінші сүлгіні алып кептіремін. Тастаймын. Жаңа сүлгіні алып оң қолымды кептіремін. Тастаймын. Екінші сүлгіні алып кептіремін. Тастаймын. Енді қолымды антисептикпен өңдеймін. Ол үшін сол қолымның шынтағымен оң қолымның алақанына 3-5 мл құйып аламын. Және де 111-ші бұйрыққа сәйкес іс-әрекетті қайталаймын. Саластандырылған қолғапты киемін. Сол қолдың бірінші, екінші саусағымен оң қолдың қолғабының қайырмасынан ұстап, ішкі саластандырылған бетіне тиіп кетті. Қайырмасын жазбаймын. Және де сол қолдың қолғабының қайырмасының ішкі бетіне бір, екінші, үшінші, төртінші саусақтарды кіргізе отырып, ішкі бетіне тиіп кетті. Және қайырманы жазамын. Оң қолдың қайырмасын сол қолдың екінші, үшінші, төртінші саусағымен жазамын. Және де қолғапты дүзеймін.
Олардың сыртқы қабығын А класына қосамын. Дәрі ерітіндіні стандартқа сәйкес сорғаламын. Ең алдымен дәрі ерітінділерді дәрігерін тағандау паралымен салыстырамын. Және де дәрі ерітіндінің ампуланың самауыстығын, бүтіндігін және де жарамдылық мерзіміне көңіл бөлемін. Одан кейін шприцті құрастырамын. Ең алдымен шприцтің самауыстығын және де жарамдылық мерзіміне көңіл бөлемін. Одан кейін шприцтің бойын жоғары қаратып, ашамын шприцті. Шприцті сыртқы қабығынан шығармай құрастырып аламын. Және де иненің өткізгіштігін тексеремін. Шприцті жаласын жолына тоқа саламын. Сыртқы қабығын А-класын тастаймын. Енді спирттік сүрткіні алып, А-класын тастаймыз. Және ампуланы алып, мойнын жоғарыдан төмен қарай сүртеміз. Мойнын спирттік сүрткімен орап тұрып, төмен қарай ұстап, сындырып ақамыз. Оны бөгір қасына тастаймыз. Енді флаконды ашамыз. Ол үшін заластандыру ерітіндісіндегі пинцетті алып, флаконның алюмин қақпақшасын ашамыз. Оны бөгір қасын тастаймыз. Пинцетті заластандыру ерітіндісіне саламыз. Енді спирттік сүрткіні алып, орауын ашып, орауын А-класына тастаймыз. Спирттік сүрткімен флаконның резинке бөлігін сүртеміз. Бұны А-2 класына тастаймыз. Енді шприцімізді оң қолымызбен алып, оң қолымыздың екінші саусағы канюлясында, үшінші, төртінші, бірінші саусағы цилиндрінде, бесінші саусағы поршінде тұру керек. Шприцімізді қақпағын ашып, оны бөбір қаласына тастаймыз. Сол қолымызбен ампуланы екінші, үшінші саусағы аралығында ұстап, ампуладағы ерітіндіні сорғаламыз. Енді қолымызды ауыстырамыз. Сол қолымыздың төртінші саусағы канюлясында, бесінші және бірінші саусақтары цилиндрінде тұру керек. Оң қолымызбен сорғаламыз. Бұны бөбір қаласына тастаймыз. Енді дәрі ерітіндіні флаконға енгіземін. Флаконды сол қолымның екінші, үшінші саусағымен ұстап тұрып, 90 градуста инені енгіземін. Дәрі ерітіндіні флаконға енгіземін. Инені қалдырамыз. Бұны бөбір қасына тастаймын. Флакондағы дәріні ерітіп аламыз. Енді сынама жүргізу үшін 1 мл-лік шприцті алып, поршын жоғары қаратып, ашамыз. Енді дәрі ерітінді сорып аламыз. Ауыстырамыз. Мл дәрі ерітіндіні сорғаламын.
тарапынан неге жалдай? Орауын А класына тастайын. Сол қолымның екінші саусағы канюлясында, үшінші, төртінші, бірінші саусағы цилиндрінде, бесінші саусағы поршенде тұру керек. Көз деңгейінде ұстап, ол қолымның екінші, үшінші саусағы поршенің жиегінде, бірінші саусағымен ауасын шығарамын. Саластандырылған топқа саламын. Енді науқасқа ыңғайлы қалып беремін, отырғызамын, немесе жатқызамын. Науқастың қолын, яғни білектің ішкі бетін жоғары қаратамын. Науқасқа сынама жасайтын орынды анықтаймын. Ол үшін науқастың білегін үшке бөлемін. Үшке бөлгендегі ортаңғы бөлігі. Сынама жасайтын орында тері аурулары немесе сіңілердің жоқтығына көзімді жеткіземін. Қолымды тері антисептигімен өңдеймін. Бірінші спирттік сүрткіні алып, оның орауын А класына тастаймын. Ең алдымен үлкен аймақты бір бағытта сүртіп аламын. Оны Б2 класына тастаймын. Екінші спирттік сүрткіні алып, кіші аймақты, яғни сынама жасайтын орынды сүртіп аламын. Б2 класына тастаймын. Енді толық келуін күтеміз. Енді ол қолыма шприцті аламын. Екінші саусағы канюлясында, үшінші, төртінші, бірінші саусағы цилиндрінде, бесінші саусағы поршенде тұру керек. Қақпағын алып, бір қолына тастаймыз. Инені енгізбес бұрын, сол қолымызбен ине жасайтын орынның терісін тартып тұрамыз. Иненің қиығы мен мөлшері жоғары қарап тұруы керек. Терінің бетіне 5 градуста қатарластыра ине қиығын терінің мүйізді қабатына енгіземін. Сұқ саусақпен иненің канюлясын теріге бекітемін. Сол қолымды жіберіп, сол қолымның екінші, үшінші саусағымен цилиндрдің жиегін ұстап, бірінші саусақпен поршенін басып тұрып, 0.1, 0.2 мл дәрілік ерітіндіні енгіземін. Егер де дұрыс енгізілген жағдайда лимон қабықшасы тәріздес папула пайда болады. Енді иненің канюлясын ұстап тұрып, жылдам қозғалыспен шығарып аламын. Б1 класына тастаймын ине. Сынама жасалған жерге спиртке малынған мақта шарегін қоюға болмайды, ашық қалдырамын, немесе құрғақ мақта шарегін қоюға болады. Қолымызды жуып кептіреміз. Егер де сынама жасалған жерде қызару немесе бөртпелер болса, онда дәрілік ерітіндіні ағзаға енгізуге болмайды.